Ассаламу алейкум, баршаңызға қайырлы күн. Меккеден барша оқырмандарға, көрермендерге, көріп отырған жандарға жалынды сәлем. Ниеттеріңіз қабыл болсын, дұғаларын жазып жатқан жандардың барлықтарыңыздың дұғаларыңыз қабыл етсін. Алла тағала баршаңызға осы Меккеге келіп, өз көздеріңізбен Қағбаны көріп, қажылықтарыңызды, парыздарыңызды өтеу нәсіп етсін, бұйырсын иншаллах. Сіздер үшін дұғадамын. Барлықтарыңызға көп рахмет. Жақсы тілек жазып, дұғаңыз қабыл болсын деп маған тілек білдіріп жатқан жандарға көп рахмет. Алла разы болсын баршаңызға. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Қош келдіңіздер, құрметті оқырмандарым. Қосылайық арнамам. Бізде бүгін, как обычно, Зарина Меккеде. Ол сәлем жолдап жатыр Гучанға. Ал Гучан Таиландқа кетті. Енді Зарина кірпіксіз әдемі болып тұрады деп көбісіміздер жазып талқыланып отыр ғой. Әрине кірпіксіз үйлеседі Заринаға, а то кірпіктен көз көрінбей қалатын. Сосын бір жағынан ол денсаулыққа да жақсы ғой, кірпік салып кереміз негізі, денсаулыққа зияны болып. Енді бұл жерде Айгүл өлең айтып, уақытын өткізуде жарнамада фотоға соғып отыр, видеоға түсіп. Айгүл әлі кеше келген концерттен, шетелдің студенттеріне арналған концерттен шыға алмай жатыр. Айгүл концертте қызықтап жүр, әлі сол концерттен жібере алмай жатыр. Телефоннан қарап. Достар, күшті жүре келдік эфирден кейін. Енді білесіздер, бүгін ауыр эфир болып кішкене настроен болмады. Сонымен бір тәтті жеңіліп қатты. Енді мына жақта қасымда Әли бар, Айда бар. Енді бұл жер Әлидің сестренкасының жаңадан ашылған бизнесі. Қандай бизнес десеңіздер, турецкий тәттілер ғой. Енді мына жақта айтамайым. Тәттілердің түр-түрі бар екен. Мына жақтан қалағаныңызды салып береді. Енді мынаның бәрі прям аппетитный көрініп тұр екен. Күшті енді. Сон енді өзім дубайский шоколад та бар. Кстати, соны Әли айтқан болады, маған дубайский шоколадын жеп көрген едім. Енді айтамайын, прям күшті депші, оригинал. Еще мына жақта мынандай неше түрлі чайлар да бар. Турецкий ғой бәрі. Достар, өзіме осындай бағана ана жақтан осылай полный кестіріп алып, мынан бәрі свежий и жаңадан өзіме осылай набор жасатып алдым. Енді рахат лукум, мына жақта бәрі натуральный сюраптан жасалған. Енді көріп тұрсыздар ғой, прям аппетитный болып тұр, дәмін айтатын боламын сосын қандай екен. И мен өзім айтатыным, мына жақта турецкий чайдың түр-түр бар. Мен өзім прям чай ішкенді тек қатты жақсы көретін адамдардың қатарынанмын. Турецкий чайды тем более жүрген жерімде турецкий чай сұрап жүремін енді. Зато енді үйде өзім демдейтін болдым. Және де мына жақта алған заттарымыздан дубайский шоколад алдық обязательно. Еще мынандай кремовыйдың екеуін алып алдық. Біреу өзіме, біреу Айдаға деген сияқты. И мынандай дубайский шоколадтардың түр-түрін алып алдық. Еще осылай алдық. Мынаны бұрын жеп көрген болдым, прям күшті дәмі. Енді мына дубайский шоколадты сіздерге айта алмаймын дәмін. Бұны мен алдында бір жеп көрген болдым, енді осы жақтан келіп алатын боламын. Қазір адресін жазып кететін боламын сіздерге. Біз бұған тәттімізді алып, мегафишқа келдік. Енді бұл жақта өзімізге балық заказ болып отыр. Айда деген. Ой-ой, Әлиға чай құйып беріп отыр Айда. Бақыт қой дейді. Ас болсына бізге осындай балық заказ бердік. Как обычно, сеттар, бұл жақта неше түрлі сеттар бар. И плюс мен өзіме том ям заказ бердім өзіме. И не заказ бердім? Сен не заказ бердім? Фруктовый нарезка. Фруктовый нарезка, еще пицца заказ бердік, да, кажется? Пицца заказ бердік. Я, енді бұл жақтан біз бірінші кетіп тұрған жоқпыз. Енді қатысушылар болып осы жаққа келіп тамақ ішеміз. Балықтары прям күшті, енді айта алмаймын. Жареный да бар, басқасы да бар, түрлі-түрлі балықтар бар. И еще мен том ямды да тоже с креветками болады, и кажется, да. И еще плюс біз не заказ бердік? Цезарь. Цезарь мен еще міне Цезарьда креветки бар. Бүгін бізде, в общем, креветки, ден креветки болып отыр. Ден фруктовый болып отыр. Еще фрукты жейсің ба сен? Еще фрукты, сок, фрукты, чай, в общем, қазір фруктовый нарезка келеді. Чай фруктовый. Құрметті оқырмандарым, енді бұл видеода көріп тұрғаныздар, Ақботада бүгін өте қатты ауыр күн болды. Ол кетіп бара жатып машинасын соғып алды. Соған кішкене. Машинаны деген жөнжеге алып келатырмын. Қасымда Хуршет. Мынау болмаса мен деген сол жерде тұра беретін. Кастапрат не эвакуатор, не дым таппай, қай жерге кеткенін білмей. Қосын Титанканың не екенін біліп атап қойды. Құдайым-ай, шілейт сұлуымын да әтәсін әлем. Құдайға шүкір өзіме тиіп, өзім ауыртпағанда не болар еді, темірге тиді. Тас var mı? Тас var mı? Bütün burayı.
Нурканың маған осындай подарка берді. Ойлап тұрмын енді андай елден типа осындай коробкаға алдап, бір андай айфон, бір сағат, ақша алтын салып жүр ғой, сондай шығар деп бүйтіп өзі екен. Сублимированный фрукты сұрап жүрген ғой. Блин, көру керек. Рахмет, Нурка. Өзі түсіріп тұр қазір. Давайте көрейік. Бісміллә. Әдемі екен, а? Жігітім жоқ, байым жоқ деп қинамаймын ғой, өйстіп қыздар ухаживать етеді. Сұрамасам да қыздарның өзі түсініп атады ғой, сұлулыққа ше. Андай ухаживать еткен жақсы көреді ғой маған. Кайф екен, иә? Нурка екі қабат еші түсірткізіп өзін жеп отыр. Теке бақ барады. Құрсын, еншегіңіз күтпесін. Достар, негізі мені деген Хуршет көтеруге ұялады да, Нурканың көзінше. Өйтіреді екен, колодка жөндеп көтереді әдеті бар. Яқта Нурка отыр. Бұда? Не бар? Өткене бер сұрап жүрген оқысын. Нурка сразу есіне алып қалған. Аспасын. Аспасын. Не деп ойлайсыздар? Мама фумакс шығып Жоқ, мен телефоным не үшін зарядкаға алып тұр? Мына тұр ғой. Хуршет, қасыңда, артыңда мен отырмын ғой, сол зарядты алып отырсың да, сен соны түсінсейсің. Мен қасында отқан адамдарға істі зарядка берем ғой деп. Енді өздеріңіз көргендей соңғы жағдайларға байланысты дәл қазір маған табыс табу қажет. Әрине сол себепті Пинко сайтына кірдім. Дәл қазір тегін фриспиндерді қолданып жатырмын. Осы тегін фриспиндермен қазір қаншалықты шығатынын көреміз. Айтпақшы, мен берген промокод арқылы сіздер де дәл осы Санов Египет 2 ойынына 100 фриспин ала аласыздар. Ол промокод төменде жазылған. Дәл қазір менің ұтысым 103.500 теңге шықты. Енді Сартдәулетпен Айданам мына жаққа тренд түсіріп жатыр, билеп жатыр. Қарым-қатынастары жақсы өтуде, жалпы екеуінің бір-біріне сезімдер бар сияқты болып көрінеді маған, шынайы болып көрінеді. Иә, құрметті оқырмандарым, енді мен сіздерге осындай махаббат тілеймін. Басы бос емес жүрген қыздар, жігіттер болса, махаббаттарыңызды, жарты жұптарыңызды тез арада осы 2025 жылы кездестіріп, бір басыңыз екі бас болып, үйлі отбасылы, жақсы, бақытты отбасы болып кетулеріңізге тілектеспін. Және де махаббаттарыңыз берік, бір-бірлеріңізге адал, мәңгі, сезімдеріңіз мықты, қыз жібекпен төлегендей болсын деймін. Енді видеоның соңына дейін қараңыздар, көресіздер. Мына жерде өте бір қызық нәрсе дайындап қойдым. Я, оқырмандарым, мен сіздерге күнде бір нәрсе шығарып дайындап отырамын, чтобы сіздерге скучно болмау үшін мен сіздерге әрине бір қуанышты, бір күлкілі бір видеолар шығарып қойып отырамын. Сол үшін қараңыз бірге. Бір рет отырып көрсем бола ма, мына жерде? Просто для интереса. Қалыңыз онда. Сіз бірақ Заринаға тыныштық бермейтін сияқтысыз. Іштеген, иә? Енді дұрыс пікір айтуыңыз керек болады. Беріңізші деп айтады. Все, давайте. Рахмет. Жақсы. Иә, Асылжан мына жерде бір енді нелер өлең айтып отыр ғой. Қимаймын сені ешкімге бергім келмейді деген өлеңдер жолдарын Асылжан айтып жатыр. Музыкамен мына жерде көріп тұрғаныңыздар жай енді бір күшті тренд түсірем деп, сол жаймен тренд жасап жатқан жері. Аяның үйіне кеп қалған жайымыз бар. Міне Ера, ё-майо. Міне екеуі жүр, қос ғашық. Міне сатик жатыр мына жерде. Жастықтарының өзі мынандай ғой, махаббатқа толы. Комнатаның іші суретке тола. Ой, түф, шіркін-ай, а? Шар, қаяқтан алдың? Ой, мен туғанымды үйде жасаймын деп ойлағым. Есіне ма? Сөгіз бердің ғой. Шар беріп, өзімде бір жасайын дегенмін. Шар осы күйінде қалып қалды. Осы күйінде қалып қалды. Мынау мен құрбым. Қаяқтан келдің? Мен бай кірпік жасатып келдім. Міне, дайындалып.
Аяночка отыр ана жерде. Тамақтардың бәрін өз қолымен жасаған. Дайындап жатыр, Масқара елің, Ол маған Сол айтты. енді өзіміз Ақшасын отырып, сіз маған Аяның үйіне кеп қалған. андай момент болады, көңілің таза, адамға сенгіш, бір сондай боласың ғой. Мен содан өзім тұрмысқа шықтым. Бәрі жақсы болады, махаббатпен дейсің. Бірақ тұрмысқа шыққаннан кейін, біраз уақыттан кейін, оказывается, сен адамның өзі емес, саған деген отношениясы более маңыздырақ екенін түсінесің. Саған отношениясы маңыздырақ, жауапкершілігі маңыздырақ, саған деген уважениясы маңыздырақ екенін түсініп, көзің ашыла бастайды ғой. Розовачкин шеше бастайсың. Сондай этапқа өткен кезінде қалай болды ол? Сонда мен таңдауым қалай болды деген сияқты ойланасың. Кеш болуы мүмкін ол кезде, бірақ кеш болса да бір шешім қабылдап кететін моменттер де болады. Енді мен қазір былай болады ғой, енді адам жүрегі сатқындықты біраз нәрсені көріп жүрек қатайып кетеді адамның. Оңайлықпен жібімейтін болады. Енді былай ғой. Совет айтасың. Шығармайсың, шығарсаң басқа емшек тауып алады. Еме берсін.